Сәлем достар, сіздермен бірге NN Life TV арнасы, мен қарапайым қазақ Бектұрсын Нұрдәулет. Ең бірінші каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Ал біз керемет видеомызды бастаймыз. Достар, менің қолымда Freedom картасы бар. Ішінде 50 мың мен 5 миллионға дейін ақша жатуы мүмкін. Просто мүмкін. Қазір оқырманды табамыз, карточканы береміз. Егер осы картада қанша ақша бар екенін білмейді, заттар сатып алады. Картамен төлеген кезде ақша жетсе, сол заттың барлығын алады. Ақша жетпей қалса, ол затты қайттан сол жерге қалдырып кетеді. Сол үшін әркімнің қанағаты қанша екенін қазір бірге анықтаймыз. Ал достар, оқырман іздеуге шықтық. Давай былай айтайық, сразу айтайын қанша ақша салатынымды картаға. Миллион. Кімге бұйырады екен? Бес пауза екен. Иә, иә. Өткен жолы сіздің машинаға мен қызым көріп, менің не? Мен видео түсіп жатыр, біз сізді түсіре берейік, иә? Хорошо, қоя түсіре салыңыз. беріңіз, түсіре беріңіз. Давайте. Аха. Сәлем, Фатима, жалынды сәлем. Арнайлап қарапайым қазақтан армандарың орындалсын. Мамаң айтқан тыңдап жүр. Ей, жаным менің. Все, тек сәттілік. Видеоға түспейсіз бе, емес пе бізге? Түсесіз ба? Болды. Атыңыз кім, Фатима? Ай, Құралай. Құралай. А, атыңыз Құралай ма? Иә. О, сәлем деп қойыңыз мен оқырмандарыма. Сәлем, қалайсыздар? Бізде қазір ойын болып жатыр. Аха. Бізде қазір күшті видео болып жатыр. Жақсы. Қазір Достық базарға кіреміз. Осы үлкен мен. Хорошо. Ішінен кез келген магазин таңдайсыз. Қай магазин? Бір магазинге ғана кіреміз. Без проблем. Кетіп жүріңіз онда. Кеттік онда, кірейік онда, жүріңіз. Сіздің қанша қызыңыз бар? Менің ба 3 қызым бар. Үлкені қаншада? Үлкен қызым 23-те. Биыл бұйыртса 3-ші бөпесін босанады. Оның аты кім? Хаджар. Күшті. Либо ана неге барасыз? Марвинге сумка, мумка ондай аласыз ба? А, давайте сумка. Марвинға барамыз онда. Давайте. Кеттік Марвинға. Как раз там Иә, блокнот иә, можно ана взять. Полный дәптер, мәптер, полный. Сумка, Бірақ ручка. әпке ертең мені ұрсады оқырмандар, ақша жетпей қалса, не алып бере салмайсыз ба? Мына кінәлі болады деп. Сол үшін өзіңіз ана іштегі ойласаңызшы, мына ішінде қанша ақша болуы мүмкін, мен қанағаттандырам, соған зат алайын деп. Мен бәрін Аллахтан күтемін, білесіз ба? Мен сізден де, карточкадан Иә. ештеңе күтіп тұрған жоқпын. Мен бәрін Жоқ, Аллахтан іште енді бір қолында сумма бар да, енді. сол бір, Иә. яқа, сол бір андай ойлаған ғой енді, бір өзіңіздің іштегі жүрегіңіздегі сумманы ойлаңыз да, сол суммаға алсаңызшы. Бірақ мен өзгертпеймін, сразу басында айтам. Келатқан кезде айттым, мысалы, қазір келесі адамға андай ақша дедім. Миллион. Кімге бұйырады дедім. Бес балл. Бірақ қанша ақша екенін, оны кейін қазір карточка төлегенде білеміз. Кеттік, Марвинге қарай айдайық онда. Енді қазіргі подростоктарды білесіз, чисто черный сумка. Давайте сіз таңдап беріңізші бір Мен сумка. таңдай алмаймын, мен бала шағам жоқ қой. Мен өзім Причем кезінде. тут? Ол да подросток қой, сіз Давай, сияқты деп таңдай айтпаймын. беріңіз. Может, вот эту? Давай. Әдемі сияқты. Тренировка, былай сабаққа да әдемі жылтырап тұр ғой. Мен ұстап жүрейін сіздің жаныңызда, әкеңіз. Мынаны аламыз, сосын мынау қанша екен? Қалай, нормальный ба? Қызыма таңдап жатырмын, достар. НН-ді сындырайын деп жатырмын. Маған сала берсеңізші міне. НН-ді сындырып жатырмын. Давай, бәрін сала беріңіз. Так, и какой-нибудь пенал, да? Какой-нибудь бір А? әдемі бір Бар ма ручка ондай? осылай. Мынау емес пе ағылшын? Boys, toys жазып тұр ғой. Роберт, не ағылшын ғой? What about this? Ислам деді, әлі дейді. Тағы не аламыз? Все? Болды ма? Да. Точно? Все, хватит. Ойланыңыз, бір ойын андай миды ойланатын ойындар алмайсыз ба? Алмайсыз ба ештеңе? Тағы алсаңызшы бір нәрсе, тағы көрсеңізші. Просто мен қазір Давайте шахматы тогда. Шахмат давай. Хорошие. Самый хороший, қайсысы ең жақсы? Мынау онша емес сияқты мынау. Осыны тастаңыз. Уху. Женщина, у которой есть план. Әпкем, в общем, пландары бар I екен. have a very a lot of plans. Тағы не аласыз, болды ма? Бүйтіп басқа ештеңе А, емес. таблерон ала салайын? Не ол таблерон деген? Или мистер Бистің шоколады бұл жақта болмайды, иә, по-моему. Бар мына іште мистер Бист көрейік. Балаларыңыз подросток болса, солай неше түрлі солардың өлеңдерін тыңдайсыз. Иә, иә. Солардың өмірімен өмір Мына сүресіз. іште жоқ еді мистер Бұл Бист. жерде жоқ. Ол ойыншық сізден сыйлық болсын. Жетпей қалса, осы именно осы асып кетсе. Иә. Ол ойыншық сізден сыйлық болсын. Именно осы асып кетсе да, қайсысын Иә. аласыз? Қаншада жасында? Не жақсы көреді? Қандай игрушка жақсы көреді қызыңыз? 14-те ғой. Не жақсы көреді? Білмеймін. Хорошо. Именно осы асып кетсе, мен ақ әперейінші сосын. Егер бірақ мынаны да әпермеймін, только мынаны осыны әперемін да, егер осы асып Все кетсе. хорошо. Без проблем. Кеттік ал. Все? Тағы басқа нелер бар дейсіз ба? О, она вот эти любит. Қайсы? А, мына жақсы көре ма? Давай деп. Алыңыз. Көп алсаңызшы, бір қанша арзан шығар бұл. Білмеймін жаңа қанша екенін. Мынаны давай. Түр түрін ала Иә, салайық ба? түр түрін алсаңызшы. Ойба. Вот такой. Сосын ол білесіз ғой, қазір бәрі ана немене жаңағы ішетіндері. Химикат па? Жоқ, анау. А, bubble tea деген сияқты. Иә, иә. Аю баратындары сол Алған, ғой. в общем, тәттілер алды қызына, шахмат, кітап. Все, все, все. Точно ғой, иә? Все. Достаточно. Достаточно. Аха. Қанша бар деп ойлайсыз негізі ақша карточканың ішінде? Өзіңіз ойыңызша. 120 мың бар шығар. 120 мың. Мына карточка, қазір сізге беремін, төлейсіз өзіңіз, жетпей қалады. Бисмилля. Надеюсь, что мына карточканың ішіндегі ақша жетеді. Мен НН ондай жігіт деп ойламаймын. То-то, міне мен Фатима деген қызым, НН екеуміз соған не алып жатырмыз, подарктар алып жатырмыз міне. Съемочный группамен жүрмін. Міне, если ақша жетпей қалса, мынаны подарок етемін дейді саған. Мишканы. Өзі қайда қашып кетті ол? Сәлем, қалайсың? Жақсысың ба? Неше түрлі подарок. Неше түрлі подарок алып жатыр енді қазір. Жете ме ақша көреміз. Жетсін, жетсін десейші. Рахмет, рахмет сіздерге көп-көп. Рахмет, рахмет, жақсы. Таблерон, оны алайық. Маған қара, 10 таблерон алып жатыр. Бисмилля, бисмилля, бисмилля. Ұстап алдым ғой, көшеде тұр екен, Достық плазаның алдында. Құралай әпке қайда, Құралай әпке қайда деп. Бір нәрсе керек пе еді? Айтсай, не керек еді? Бір нәрсе керек пе еді? Бір нәрсе керек пе еді дейді. Біз, короче, білесің бе не алдық? Біз қанша теңге алдық примерно? Бір 50, 70 мың, 80 мыңға ба? 70 мыңға. Ой, асады. Аса ма одан? Асады. 80 мыңға зат алдық. Или тағы бір нәрсе керек па? Сумка алдық саған, блокнот алдық. Сумка алдық, блокнот алдық, короче, шахмат алдық, бір 2 кітап алдық, 10 таблерон алдық, аю алдық, 2 не алдық, короче, там ручка, бір нәрселер болды. Ағылшын кітап, тағы ала салайын онда, бармын, күте тұрыңыз, ағылшын кітап. Сосын разговорный английский алайық, 3 кітап, посмотрим. Осы енді үшеуі үшін, может, жақсы ниеттеніп кеттік. Шо, қанша болды, сосын айтасаңыз қазір. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри ва ахлул уқдатан мин лисани ва яфқаху қавли. Терлеп кетті ғой. Мен уайымдап кеттім. Өзі уайымдап тұр ғой. Мен айтып жатырмын қазір ана ютубқа салайын деп жатыр ғой. Көреміз қазір. НН мені лақтырып кетпесе ғой. Но он предупреждал, конечно, что айттым сразу, жетпей ағаса, ренжіп қалмаңыз деп. Конечно, ренжімейміз. Қанша болды? Сондай возможность берген үшін сізге рахмет. Саған рахмет. 150 500. Ал көрейік. 500 теңге асып тұрғанша 150 мың болып қалсашы. 500 теңге өзім төлей саламын. 150 мың болды, прикинь. Қазір. 150 мың болды, қазір көреміз енді карточка. 148 мың екен. Скидкамен, да? Давай, басып көрейік. Бисмилля. Маған тигізіңіз. Пароль жазайын, күте тұрыңыз. Енді жазыңыз, готовын басыңыз өзіңіз. Мен білмеймін. Бисмилля. Готовын басыңыз, көрейік. Кетті ал. Ой, ту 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 про. Өтті ме, өткен жоқ па? Өтті. Ура, ура, ура! Өтті, өтті. Мәссаған. Мә, то-то. Мынаны қара, өтті. Мына заттың бәрі сенікі, капец, прикинь. Өтті, прикиньте, өтті. Ал енді, ішінде қанша ақша бар екен көресіз ба? Да. Қанша бар екен? Қалғаны. Мынаны қара, ішінде қанша бар? Общий сумма қанша болды? Лям. Миллион болды. Но бірақ сіз енді бұйырып, әйтеуір, оған да шүкір. Без проблем. Иә. Пожалуйста, вручаю вашу карту. Рахмет. Все, сізге рахмет. За эмоции, за все. Не, күшті. Рахмет сізге көп көп рахмет. Мен Аллахтан дұға сұрап шыққанмын, Аллах, мен сен, сен маған қай жерге бұрыл дейсің, сол жерге бұрыламын мен, сен маған жол көрсетші деп келе жатқанмын ғой. Бәріне жетті, прикинь. Мен білмеймін ше, мысалы. Қанша, мен бірақ білемін ғой енді қанша екенін, бірақ енді ойлап тұрмын да қазір, прикинь. Әпкем рисковать етемін десе ше деп. Но бірақ қуандым, сіз өте шүкір, керек заттар ғана алдыңыз. Саған керек және кітап, потом только тәттілер. Сен риза болатын нәрсе алды, артық ештеңе алған жоқ. Сол үшін сәттілік. Иә, басқа адамдар, может, одан да көп алып, мысалы, қанағаттанбай, может, түспей қалатын, может, болып Мы қалуы хотели, мүмкін. короче, в школьный зайти, спортивка, мартивка көрейік дедік. Сосын кейін айтты, Размерін давайте. болуы мүмкін. Иә, размерін. Мә. Ну, 150 мына баламен бірдей қылып ала беретін едім мен. Санечка, сен бе? Ал потом айтты, Чек давай берсеңіз. Марвинге барайық деді. Жақсы, Марвинге барайық деді. Мен айттым, ренжімеймін ештеңеге, не үшін ренжимін дедім. Маған главное, а там был лям, прикинь. Лям, прикинь. Лям был там. Прикинь, ойбай, әпкеңіз, мынауны. Мне теперь домой ехать, обратно. Ой, міне сізге. Ау. Давай, фоткаңыз, телефон беріңіз. Давайте. Давай, пока. Сфоткаемся сейчас. Жақсы, рахмет көп-көп. Сізге де рахмет. Сізге рахмет көп-көп. Жетіп аласыз ғой өзіңіз де, бір аға видеоны түсіреміз. Все, төмен түсіріп жібересіз. Давай, Қайсар түсіріп жібереді. Қайсар. Төмен түсірсеңіздер болды, ары қарата өзім кете беремін. Болды, жақсы онда. Сау болыңыз. Жақсы, бір құшақтап қойшы. Рахмет. Давайте. Тәтекес. Барлығына көп ақша беріп жатқан сияқтымын, сол үшін 50 мыңнан 5 миллионға дейін дедім ғой. Енді чуть-чуть, 50 мыңнан чуть-чуть асып беріп көрейін, иә? 70 мың. Вот видеоға түсіп бересің маған? Оңай видео. Қандай, ролик қой? Давай. Ойын шартын айтам. Ойын шарты былай. Қалтамда карточкалар бар, әртүрлі дизайн, бірақ ішінде бәрінде бір ақша бар. Түсіндің ба? Понятно ма? Ережені түсіндің ғой, иә? Ережені түсінсек онда бастайық. Қай картаны ұнайды саған? Джокер. Все онда. Қай магазинге барамыз? Бірақ 100% 50 мың теңге бар, 5 миллионға дейін. Мысалы, ішінде 100 мың болуы мүмкін, 500 мың, 1 миллион, 2 миллион, 3 миллион болуы мүмкін. Қай магазинге барамыз? Полоға бар. А? Поло. Поло? Ақты поло деген? А, кет жүр. Өзің немен айналысасың? Өзім банкте жұмыс істеймін. А? Банкте. А, банкте? Базар жоқ. Чуру, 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 чуру. Ал достар, қанша ақша бар деп ойлайсыздар сіздер? Көрейік енді. Әртүрлі адамға әртүрлі түсіп жатыр. Қанша ақша бар деп ойлайсың ішінде? Ол жағынан білмеймін, көремін. Сен расчеттау керексің примерно. Иә. Қанша ақша бар екен? Потому что қазір 1000 теңге асып кетсе, все. Ала алмайсың. Очень качественный бренд. Көреміз қазір. Бағасы қанша екен? 165 мың. Бауым өзі қымбат киінетін сияқты ғой. Футболка қанша? 91 мың. Бойымен бірдей екен. Осындай қыз болса бойымен бірдей. Еще поло киіп алса осылай. Четкий. Размер білесің бе өзіңнің? Иә. Киіп қоясың ба сразу? Иә. Онда давай. Асланды көреміз қазір. Тез тез таңдады Аслан ше, уақыт жоқ вообще. Сразу алды да өзі не керек екенін білді. Болды, болды. Карточка Карта сізге беріп едім. Маған бердің ба не? Қандай карта таңдап едің? Джокер. Джокер. Менде емес ау. Түсіп қалды бір жерде. Сейчас у нас есть карта. Там не знаем сколько денег. Если не хватает, мы не возьмем. Братцы, не ренжіп қалмайсың ғой, иә? Давай. Сколько вышло? Қолын бересің? 257 мың шықты. Ал, өзің досым. Тыңқ десей. Ақша бар ма, жоқ па? 5,67 ма? Кетті ал. Недостаточно баланс. Мәссаған. Қанша ақша бар екен білесің ішінде? Қанша? 70 мың болды. Нормально? Иә. Все, реніш жоқ па? Жоқ. Все, давай, рахмет деп қой видеоға қарап камераға. Все, главное, мынау главное, ну, сен бірақ полон таңдадың, ең қымбат бренд. Давай, красавчик, жақсы, давай. Все, главное, отса нормально жерде отырайын дедің ғой, иә? Все, Все, давай, жақсы. Ал, достар, жалғастырамыз онда. Енді қанша ақша саламыз? Көрейік енді. Достар, ереже бойынша ақша алдын ала салынып қояды картаға. Саламатсыз ба? Видеоға түсіп бересіз ба? Күшті видео түсесіз ба? Күшті видео. Давай онда. Саламатсыз ба? Саламатсыздар? Оңай ма видеоға түсуге? Оңай. Давай, не видеоға шыққайсыз? Ана екі қыздар кетіп сала барайық. Привет, девушки. Здравствуйте. Можно видео снять с вами? Один видео. Как вас зовут? Айым. Айым? Кім? Баян. Мен предложение ютубқа түсіріп жатырмын. Келесі біздің қонағымыз, атыңыз кім? Баян. Айым. Айым. Ереже былай. Менің қолымда Freedom картасы бар. Үш түрлі, әртүрлі дизайн. Бірақ ішінде бір ғана ақша бар. Біреуінде 50 мыңнан 5 миллионға теңгеге дейін. От 50 до 5 миллион теңге. Короче, сол өзіміз қалған суммаға аламыз, егер жетсе аламыз, алмас. Жетпей қалса, иә. Сендер қанағаттарың қаншаға дейін бара алатынын көреміз қазір. Офигеть. Қай жаққа барамыз? Куда? Куда барамыз? Либо Золотое яблоко, либо Марвин. Марвин, я хотела пиво купить, по идее. А может, либо Технодом что-то не хотите? Технодом. Технодом. Бүгін еще қарап жүрдім, бір подругасымен жүрген қыз болса екен дедім да, что ақылдасып шешетін. Бірақ қазір жетпей қалса ренжімеңдер да. Хорошо, хорошо. А, мә, көңіл күй түсіп кетті тағы. Саламатсыз ба? Позвони и спроси, Петличка какую қай жерде бар? Петличка бар ма? Петличка мынандай. Сатпай ма ондай? Петличка жоқ. Қайсы тұрыңызшы, бір подругам. Давай, субактан не алуға барады? Наушник можем взять. Мен мамам телефон хотела. Может, посмотрим, давай, не знаю, өздерің біліңдер. Freedom карта болмаса сендерде негізі? Сенде бар ма, жоқ па? Ашыңдар, ол жоқ болса. Не, натуре, кэшбэк много дает. Короче, она мне скидывала вот этот свой виш-лист. Точно, виш-лист, давай подарок. Репаблик, ну хотя Репаблик. Нет, уже вы зашли здесь. А, уже да, был, да? Да, вы. Ну, давай, давай тут. Давай. Ладно. А что можем дополнительно камеру взять? Типа для съемок? Powerbank можно, штатив можно. Мама, мамаға телефон керек болмады ма? Керек болды ғой сол, бірақ Ойланып тұрсың ба? Сәл-пәл қазір жетпей қалса жүрегім ауырып қалады ғой. Жүрегім ауырып қалады. Powerbank, по-моему, на чехол тұр, если что. Или вон там, да. Там можешь собрать, типа, 50 мыңға хотя бы майда шетелі, либо 100 мыңға, может 200 мыңға, может 500 мыңға. А ол жақта вообще ақша болмауы да мүмкін. Жоқ, минимум 50 мың бар. А, бар ма? Да, минимум 50 мың бар, 100%. Негізі бар ғой, соңғы кезде андай Жолың болып жүр. везучая болып жүрмін. Өте везучая болып жүрмін. Жолың болып жүр ма? Өте везучая болып Мына жерде рисковать надо. Посмотрим. Хорошо, все, вот, короче, выбираем. Давай, көрейік ал. Ода просто туған күні скоро. Я соған. Рената, что ты пришла? Ты покажи. Короче, смотри, штатив хочешь? Рената, смотри, с кем мы встретились. Ой, эй, эй, эй. Смотри. Привет. Ой, привет. Подругасына ақыл сұрап жатыр вообще. Қазір подругасын күтеміз. Подругасы келеді, подругасы айтады. Кеп, прикинь, айтса, давай рискнем, миллион десе. За миллион раскупаем Қазір деп. келсін, мен өзім ақ құртып беремін. Қойшы. Шын айтамын. 100 мың, 100 мың, 200 мың. Маған Apple Watch керек еді. Да, сразу Apple Watch. Менде карта бар. Подругаларға түсті осы ойынның ережесі. Ішінде 50 мың минимальный ақша бар. Тебе любой пауэрбанк? Вот тут есть. Мынандай пауэрбанк бар еще, Жихан. А, здесь этот, есть. Давайте возьмите, да, вот такой есть. Бұл айфонға келеді ма? Келеді, келеді, бәрі. Мына жақта Canon бар ғой, может, Canon попробуй? О! Canon попробовать деді, ё. Сен қанша ақша бар деп ойлайсың ішінде? Сол 50 мың, 5 миллионға дейін ба? А, который Офигеть. Типа 2 лям шығар. 2 лям бар дейді, базар жоқ. Возьми. Білмеймін. Прикинь, подруга думает, там 2 ляма лежит, прикинь. Сіз білесіз ғой, иә, оның қанша бар екен, иә? Мен ба, білемін. А, жоқ, мен білмеймін. Точно ма? Жоқ, мен білмеймін. Деп Ақша да не салды, молодец. Ей, кішкентай алма ол кринж. Ананы ал. Неге күшті емес анау? Жоқ, а вдруг не хватит? Қанша теңге бұл разница? Жоқ, баға? мынада да күшті. Да, анау күшті, анау утром. Мен андай хочу. А Вот это? Они 50 тысяч стоят. Реально? Я возьму, попробую. Да, хорошо. 50. Болды ма, аласыңдар ма тағы или болды ма? Жоқ, ала берейік деп қоямыз. Я уверена, бүгін түнде мен жатамын да, блин, ананы алу керек деп ойлап отырамын, по-любому. Плойка, плойку я хочу, плойку. А, точно. Все, пошли. Лойка? Да-да-да. Ана шашқа. Қанша ақша бар ішінде? Білмейміз. Көреміз. Я алла тағала бұйырса. Андай да, алған сайын андай. Иә, андай. Эйфория шығып, бақытты бола бастайсың ойланып. Мен өзім уайымдап отырмын, алмай қалсаңдар қорқынышты. Филипстікі жақсы, и Хайердікі жақсы. Да, Филипс. Маған, иә, Филипс жақсы. Қымбат болма Хайерға. Беріңізші ана. О, Дайсон. О, Может, анау что-то, что-то. Дайсон. Она, смотри, сколько стоит. Қанша тұрады бұл? 350. Ау, Дайсон көріп алып. я такое Не бар, білмей хотела. Хотя, по идее, пофиг, да. Да, ол да бар. Попробуй, возьми. А, Дайсон аласың ба? Ол кім бөліп алды, сені біреумен аласың ба? Жоқ, ол Дайсон алса, мыналардың бәрі атымен алып кетуге жетпей қалса. Сол ғой мен бірақ. Енді сен подруга айтты ғой. Знаете, хотела. Ой, бұл. Достар, қазір бар ғой, если алмай қалсақ, мен жылаймын, натуре айтамын. Ну, хотя бұның бәрі болмаған, сондықтан. Қазір алған заттар осы. Мы что-то какую-то Қазір көреміз, рандомную мен вещь картам взяли. Ну, я взяла просто себе Қазір карта аламыз. попробовать. Давай, давай. Тағы алмайсыңдар ма или убрать, или добавить? Баян сен өйтіп айтпа сен. Да, вот именно у тебя же этот, она говорит. Жетеді деп айт, жетеді деп айт. Бұл айтып отыр еді бағана мен удачный деп. Что-то жоқ, что-то ладно. Ойланып тұрсың ба? А что думаешь? Может, может просто на қалай На риск? болады, на риск я купить еще, ой, взять еще что-нибудь. А, ты еще хочешь, ты думаешь, не хватит, и при этом ты еще хочешь взять. Да. Что ты на риске хочешь взять? А вдруг ол кісі, все, прикол дейді да, алып бере салады бізге. Кім, мен ба? Ойбай, прикол деп алып бере салады деген ондай жоқ. Мен шынымен ішінде бір ақша бар, который сумма, который там, я не знаю, но там зафиксирована сумма. Давай не істеймін, қосасыңдар ма, аласыңдар ма? Последний раз спрашиваю. Все, Қазір примерно. қосайық, girls. А ты че? Я, мне ничего не надо. Да. Samsung Galaxy S Ultra 10 Pro Max бір бәле деген. Базар жоқ. 25 Да, деген который миллион. Да, вот этот, который с открывашкой. А это Fold 7. Бар ма ол? Блин, қимай тұрмын. Или бағана Дайсонды ал. Жоқ, мамаға хочу сперва. Общая сумма 261 500. Там 261 мың болып тұр. Уже На самом 200. деле уже нормально, но хочешь, можешь взять. Вдруг повезет, вдруг там 3 миллиона хотя бы лежат. Андай да, жүрегім өзім уайымдап тұрмын да, енді мен сенге қатысып отырмын ғой. Мен не знаю, сам не знаю, сколько там деньги. Қалай бағана Да. айттың сол, білемін деп. Жоқ, мен я ситуация білемін дедім да. Қанша екенін білмеймін, просто қазір енді мен ал мынаның өзі жете ма білмеймін да, бірақ та если iPhone бірақ жетіп кетсе, бағана Samsung, это хорошо мне. А жетпей қалса екен, сәл андай болып қалады, бірақ нормально. Это же игра. Ну, ол жақта, мне кажется, прям четкая сумма есть. Типа, Да, жоқ, андай жоқ, ондай 266 мың деген жоқ, 100% да. 100 мың, 200 мың, 250 мың. Телефонда. Йо, ультра кеттік онда. Ал? Бағасы қанша? Ой, 1 090 000 бағасы, прикинь. Блин, girls, она очень дорогая. 1 090 000. Е, мам, не, ну компьютер как все. Давай пофиг. Нет? На Ты пофиг? думаешь, ты думаешь, хватит или нет? Твоя интуиция давай. Что твоя интуиция говорит? Ну, я знаю, что прям нормальная сумма тұр, но так, чтобы миллионға алуға, мне кажется, ну, блин, я Может не быть. знаю. Ең қымбат телефон осы жердегі. Сопақта ең қымбат телефон. Офигеть. Давай, последний раз ойланыңдар да. Выбирайте, уақыт аз қалды өзі. Ах, я жарайды. Алайық. Аласыз ба? Иә. Все, алайық, давайте. Все, посмотрим онда. Маған қызық болады, сколько там деньги. Не тоже iPhone. Уа, мамасына сыйлық. Посмотрим. Қанша болды вообще? Ай-яй-яй, страшно. 1 350 390. Блин, Карточка. Что думаешь? girls, Ладно, I'm so пофиг. sorry, если қазір түспей Да ладно, қалса. все равно, мне наушники. Қалай, я дизайн считаю, жақсы ма? Тема, тема. Көп мақтай берсем, может түсіп қалады шын. Блин, Шынымен дизайн вообще күшті. негізі өте Мынандай дизайн бар еще качественный қарады. Ой, выглядит красиво. Рики Брики. И Джокер бар. Давай енді кеттік. Общая сумма 1 351 390 теңге болады. 351 мың? Жоқ, 1 351 мың. 1 351 мың. 1 300 мың. Давай, шықпай қойса кеттік. Бас, бас, кеттік ал. Қой, қой, қойса. Жатыр. Пароль жазу керек па? Иә, пин-код. Қандай еді пин-код? Давай, ой, жасылды бас. Давай. Бас. Қойсын. Бас. Өтті ме, жоқ па? Өтті ма? Серьезно? Офигеть. Жақсы, құтты болсын. Дайсон алсам керек. Мамаңа телефон дай осы өтіп. Мамасына телефон, подругаларына еще сендерде де алдыңдар. Құтты болсын. Рахмет. Қанша ақша бар екен білесіздер ма? Там 3 миллион болған. Мен айттым. Иә, 3 миллион. Иә, 3 миллион ақша болды. Бірақ шүкір мә. Иә, шүкір өткеніне. Классно, что хотя бы ты, да. Мамаң қалай қуанады. Мамаңа звондай Брали. или звондайсың ба? Менде бірақ просто. А, давай. Мама, Мамасына давай. дайте телефон. Реакция. Мамасына звондай. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Мам, привет. Мам, тебя тут на камеру снимают. Можешь нормально встать? Я тебе сейчас кое-что покажу. Мам, смотри, короче, я тебе... Ой, бай, қолым дірілдеп отыр. Я тебе выиграла телефон за миллион, который... Мам, слышишь? Вот я тебе телефон выиграла, как и передам. Да, реально, вот Миллион мы... теңге тұратын телефон ұтып алды, прикиньте. Я, вот, это блогер. Ура! Ура! So... Я айттым, айттым, айттым. Да, айтты, чемодан, еще мамаға андай, еще андай ашылатын әперді сізге ше андай. Сол ғой. Миллион теңге тұрады екен, 1 100 000. 12 ай гарантиясымен. Офигеть. 12 ай. Давай, құтты болсын. Рахмет. Құтты болсын. Құтты болсын. Давай, құтты болсын. Фридом мен ННН-ға өте көп-көп рахмет. Спасибо большое. Все, жақсы, давай, сәттілік. Ал достар, барлықтарыңа сәттілік, рахмет. Келесі кездескенше. Бұл қарапайым қазақ және керемет қыздар. Әрдайым бірімізді қолдап жүрейік. I love you. Ал достар, видео ұнады деген ойдамын. Мә, сен өте күшті болды, эмоция. Лайк басып қойыңыздар. Осындай күшті эмоция сыйлық сыйлаған Freedom Super App қосымшасы. Freedom карталарын ашып қойыңыздар, өйткені өте ыңғайлы. Ашпаған жандар болса, төменге сілтеме қалдырамын. Осындай күшті эмоция сыйлап отыр ғой. Не только просто күшті банк, просто әр сатылым сайын сіздерге кэшбэк түседі. Өзіңізді қараңыздар, ыңғайлысын, тиын теңгеден құралады. Сіздермен бүгін қарапайым қазақ, келесі кездескенше. I love you.